Я осы оқиғадан кейін көп ата-аналардың абдырап қалғаны рас. Өйткені қазақстандық балғындардың шамамен 80% тіс жегісіне шалдыққан. Сондықтан ата-аналардың көпшілігі тіс емханасын жағалауға мәжбір. Жалпы балалардың тісін емдегенде нені ескеру керек? Анестезия қандай жағдайда салынады? Раушан Сайлауқызы. Қорқып созып жүріп алғаннан кейін баланың тісі асқынып кетті. Айналадағы келеңсіз оқиғалар арайламды да уайымдатты. Емдетпеске тағы болмайды. Ұлы Нұрланның жасы 2-ге де толмаған. Шығып үлгірмеген тісіне шірік пайда болып, 8 айынан бері әуреге салды. Білдіршінің бүгін 4 тісін емдеу керек. Дәрігер алдымен аллергияның бар жоғын тексеруге кірісті. Ол үшін стоматология арнайы орталықтарға жолдама береді. Реакция берді. Осылайша Нұрланның анасы баласына ешқандай жансыздандыратын анестезия салғызбады. Себебі ағзасы қарсы реакция көрсеткен. Ал стандартқа сай анестезияны тек асқынған жағдайда салу керек. Мысалы, кариестің бастапқы орта дәрежесі кезінде біз ешқандай анестезия жасамайық, балалардың тістерін ауыртпай емдеуге болады. Анестетикті енгізген кезімізде баланың организмінде сондай бір антиденелердің қарсыласу күші жетіспей, анафилактикалық шоққа келуі мүмкін. Оның алдын алу үшін әрине міндетті түрде аллерго анамнез жиналады, сонымен бірге аллерго пробаның нәтижесімен ғана қабылдану қажет. Бірақ бұл шартты ескермей сынамасыз емдеуді ұсынып, салғырттық танытатын ата-аналарда бар дейді дәрігерлер. Ол қатты ауырып тұр, не болмаса біз онда баратын уақытымыз жоқ, сол үшін қабылдай салыңыз деген ата-аналар өте көп. Анестезияның кері әсерінен осыдан 2 жыл бұрын Қарағандыда 2 жастағы бүлдіршін көз жұмды. Ал 3 жыл бұрын 13 жастағы Жансая Омарова да анафилактикалық шок алып ажал құшқан еді. Ал биыл наркоздан кейін есін жия алмаған Алисаның жағдайы әлі ауыр. Жыл сайын қайталанатын қайғылы жағдайлар орын алмас үшін ата-аналар баланың тісін емдетер алдында сынаманы арнайы диагностикалық орталықтарда жасалатынын ескерулері тиіс. Стоматологтар көбінесе осындай диагностикалық орталықтарға мынандай анестетиктің 5 түріне сынама жасауға жолдама береді. Оның біріншісі өздеріңіз көріп тұрғандай артикаин, екіншісі мипивастезин, үшіншісі убестезин, төртіншісі убестезин форте, бесіншісі септанез. Дәл қазір осы зертханаға келген Аман мен Айзеренің ата-анасына дәрігер убестезинге қарсы сынама жасауға жолдама берген екен. Арада 20 минут өтті. Дәл қазіргі балалардың жағдайы қалай? Реакция бар ма? Қайрат Мырза, айтыңызшы. Не, убестезинге проба жасадық. Реакция бар. Міне қарасаңыз, маңайы қызарып кеткен. Мына жерге укол салынған. Ол дегеніміз, мына убестезинді салуға болмайды. Демек, мынандай қызарған жағдайда болмайды, иә? Мындай реакция болған жағдайда мына убестезин салуға болмайды. Ал Айзеренің қолы қалай? Айзерге де убестезинге өткіздік, маңайы қызарып тұр, көрдіңіз ғой? Көріп тұрсыз ғой, маңайы қызарып тұр. Сондықтан убестезинді салуға болмайды, Айзерге де болмайды. Жеке клиникалардың лицензиясыз анестезия салуына құқы жоқ. Болған күннің өзінде келесі талаптарға сай келу керек. Кез келген наркоз беретін жаңағы клиникада өзінің жаңағы құрал жабдығы болу керек, және яғни кез келген жағдайға дайын болу керек, және де арнайы мамандар болу керек. Жаңағы анестезиолог, реаниматолог деген наркоз беретін мамандар болу керек. Бұл біздің стандарттардың тікелей біздің министрдің бұйрығымен бекітілген стандартта көрсетілген. Абырой болғанда біздің сюжеттегі кейіпкерлеріміз сынама тапсырды, нәтижесін білді, қарсы көрсеткішін көзбен көрді, қауіпті қадам жасамады. Сондықтан дәрігерлер баланың тісін емдетерде қарапайым қағидаларды ұстанған жөн дейді. Раушан Сайлауқызы, Нұрбек Құспанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.